Так, енді тура осы сұрақ бізде бунтаркаға. Что там, қандай сезімдесің? Зор, біз үш жыл күттім ғой. Эй, це жоқ, анай. Короче, достар, всем ассалаумағалейкум. Бүгін біз енді қазір адайсы күтіп алуға қарай бара жатық. Адайсы осы видеоны көріп тұрсаң, күте, келатық. Құтырмай, бір орында тұр. Дуканың машинасы, пока. Дуканың машинасында Анельчик. Анель, сен біздің каналда бірінші рет слитсаң да? О, привет. Кім бұл? Влог қой, влог қой. Маған қараңдар, машинасы толған зат. Осының бәрін қазір тазартып, кімді күтіп аламыз. Сендер багажникті босатып алсаң ба, Дука? Асып қосын. Рахмет. Заттар көп. Айдар. Біз қазір мен, короче, мен, Дука и және де Анель үшеуміз барып аламыз. Блок, Бунтарка! Бунтарка, бірінші рет біздің каналда есть вебке! Хорош! Все, ал бізге жол болсын. Адайс, шушан-шушан етпей, орында тұрка барамыз. Видеоның бас демеушісі бір хабет. Описанияда тұрған менің сілтемемен өтіп, регистрация жасау барысында Арике атты промокодты жазатын болсаңыздар, алдағы уақыттарға сізге жеңілдіктер болады. Тұр деп қойып, пайдзе ол бізде әлі самолетті ұшып келе жатыр. Так что, кеттік. Авалон. Бұл бізде депозит салатын сайт. Неге именно бұл сайт? Өйткені, қарап тұрсаңыздар, көптеген ютуберлер осы сайтты мақтап и осыны ғана реклама жасайды. Сонда қарап тұрсаңыздар, бұл жалпы айтқанда өте сенімді сайт. Описанияда отырған менің сілтемемен өтіңіздер. Именно жерде регистрация жасап тіркеліңіздер. Өте оп-оңай, бар жоғы логин жаза саласыздар, там атыңызды жазып, мысалға Арике деген сияқты ше, типа Арике 777 деп сөйтіп ұра бересіздер. И регистрация жасап болғаннан кейін өзіңіздің бірінші депозитіңізді құйсаңыздар болады. Дәл қазір мен сіздерге мысалға 500 рубль салынады. Кем дегенде 500 рубль салғандағы ақшаны есептейтін болсақ, бір аптада біз 49 рубль табады екенбіз, ал 14 күнде 100 рубль, 28 күнде 230. Жалпы айтқанда, өзіміздің салған инвестициямыздың 46%-ын табады екенбіз. Дым істеме, яғни депозит деген бұл жалпы айтқанда осы сайтқа ақшаны қарызға беру деген сияқты ғой. Дәл қазір осы сайтты сіздерге рекомендация жасаймын. Описанияда тұрған менің сілтемем өтіп, міндетті түрде регистрация жасаңыздар. Достар, короче, біз келдік аэропортқа. Бізде бүнті ұйықтап қалған аянды күтіп күтіп жасаған. Дука бізде қиналып жатыр, қолы жетпей анаған көлік. Алматы әуежайы. Үш жүз теңге дайынды. Қанша? Үш жүз теңге. Фреш көрдің тұрды. Бір сағат үш жүз теңге. База. Вот аян. Аян бар. Товар.
Блог жынды кетіп отырады, жігіттер қыздар каналға кіріп лайк басып қойыңыздар. Алда жесткий-жесткий стримдер болады, так что. Короче, достар, келдік ал аэропортқа. Так, енді қазір аям қонсын. Так, ерте кебаппыз ғой. Қазір бізде енді Нұрғанат. Так, Нұрғанат. Аянды бірінші рет көріп тұр, көрейін деп тұрсың, қандай сезімдесің? Керемет. Қаш. Басың көрейін деп тұрсың. Так, енді тура осы сұрақ бізде бунтаркаға. Ана қынашы? Не, қайықтан, не, ама күн ба? Иә. Привет. Что там, қандай сезімдесің? Зор, бізде шыл күттім ғой, ама. Е? Эй, что делай, ана, живой, живой. А, живой көрді ма? Да, тұр, тұр. Шыл күттім. Э, дука? Е? Қандай сезімдесің? Еске жапсай. Давай, е. Жаман, қат жаман. Ана, жылап жүр, анау. Короче, Аян осы самолеттің ішінде. Так, бізде Арман блогында очень много есті күтіп алу процесі болады. Біз қазір мына столдың артына тұрып тұрамыз. Иә, біздің артына тұрып тұрмыз. Аян осы жақтан ба шығады. Ол қонды, уже қазір келеді. Қазір. Ана әлкен еді. Әлі шықпады ма? А, біздің көлеңкелеріміз. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ана біздің айнада отражениеларымыз. Бәрі қобалжып жүр, күтіп аламыз деп. Таппай, шыдаймай. Дука вообще келді ма деп қарап отыр. Әлі іздеп отыр. Оранжевый киім дайын, соны іздеп отқан сияқты. Вот. Оранжевый киім деген бір адам бар, әлі таппады. В общем, бәрі не отыр, уайымдап. Ана мен. Арман вообще қобалжы жүр ғой. Уайымдап. Бұл есімені, ана есімен кетеді. Е, машин. Е, болмыш, көріп қойды ау. Көріп қойды. Ана келді. Ай, келіп. Е, болды, көрдісіңдер. Е, барсандашы. Бар, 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 бар. Дука. Келді ал. Че там? Қалай шық көлдің? Аян? Аспанным. Криса, бірден веб-мен видео түсіріп қайт, ай, мен сені көріп түсіріп алам ба деп ем. Дука қасына тұр, дука қасына тұр, дука қасына тұр. Ода кез сен тұр, ода кенен тұрақсың. Нота тұр, нота тұр. Нұрғанат қой таңдың ба? Нан қарысында же, ма, кезек мезек пен тұрғандар. Гармаш көп тұсынар. Шо, джиги, күтіп алдық ал. Анау кел Алматы, әуежайы. Достар, бізде без приключений никогда болмайды. Бізде парковкадан шығатын анау платный жерге төлейтін қағазымызды Дука жоғалтып алған. Бүкіл отбасымызбен іздеудеміз. Аян қалтасын қарап қойды. Косячник Дука. Давай, че там? Как самочувствие? Нормально. Проблема есть. Что там, Харнас? Привет! Жоғалтып алды, қағазды. Не істейміз енді, қалай шығамыз? Э, барып келсіңдер ғой, басынан чек алып. Со, бармай жатыр ғой. Басынан чек алынбайды уже. Жизненный боль не надо, это жизнь. Енді бастадым, брат, давай айта бер. Басынан айта бер. Өмірлік қиындықтарда негізі жеңе білу керек адам деген. Өмірсіз тыныштап қала ма, жай айтып қала ма? Жатам дуга. Компанда жатам. Өзгөртеді демек шығар. Потолок болып тұр бастар. Сосын дуган асқазан ауырады. Егер атын су кесіп жатса мен білмеймін. Дау, адвокат. Ыңғайсыздан қалмасын деп жатырмын. Бәрін айтып қойып отырмын. Осымен достар, влог бітті. Каналға тіркеп лайк басып қойыңыздар. Әлі алда көптеген қызықты видеолар болады.
Егер де сіздер осындай влогты, но бірақтан да инстаграмнан көргілеріңіз келсе, менің описанияда тұрған инстаграм парақшама тіркеліп беріңіздер, ол жақта күнде история салып жүреміз. И және де жаңа посттан. Давайте!